Сәлем достар, сіздермен сковородкада өте тез дайындалатын әрі дәмді болатын пиццаның рецептімен бөлісемін. Менімен бірге болыңыздар. Пиццаның қамырын дайындаймыз. Ол үшін 2 жұмыртқаға сапасы жақсы 4 қасықтан майонез және де қаймақты салып, үстіне кішкене тұзды сеуіп, жақсылап араластырамыз. 9 қасық ұн және де үстіне 1 шай қасық қопсытқышты қосып, жақсылап араластырамыз. Қамырымыз дайын. Көріп отырғандай, қамыры өте тез әрі оңай дайындалады. Пиццаның салмасын дайындаймыз. Ол үшін алдымен моцарелла ірімшігін теркадан өткізіп аламыз. Салмасына өздеріңіздің қалаған нәрселеріңізді салуға болады. Мысалы, колбаса, ветчина, піскен тауық еті, тәтті болгар бүрші және де тағы басқалар. Помидорды барынша майдалап, төрт бұрышты етіп турап алып, үстіне кішкене тұз сеуіп араластырамыз. Сковородкаға кішкене сұйық май құйып, оттың астын жағып, өте баяу отқа қоямыз. Қамырды салып, тез арада бір келкі етіп, жайып шығамыз. Кетчупты жағып, үстіне туралған помидорларды салып, үстіне ірімшікті сеуіп, қақпағын жауып, шамамен 15-20 минуттай өте баяу отта пісіреміз. Пиццамыз дайын болды достар, өте тез оңай дайындалады. Асты кішкене қызарып, әдемі болып пісті. Піскен-піспеген білу үшін шетін кішкене үзіп алып, жеп көрсеңіздер болады. Пиццаны сковородкадан алғанда ірімшік кішкене қозғалып кетіп, түрі кішкене өзгеріп қалды. Дегенмен дәмі енді өте күшті болып шықты. Осылай жасап көруге кеңес беремін достар. Міндетті түрде жасап көріңіздер менің рецептіммен. Сіздермен болған назым, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып мені қолдап кетіңіздер. Баршаңызға ас болсын. Сіздерге көп рахмет.